Assalamu alaikum ardaqta ağayın. Qayırlı keş, kürmetli körürmendir. Eferde Oy Tüyün bağdırlamasının kezekti sanı. Onun tizginçisi men, Kusmülyen Nurkasım. Bugünkü bizdin bağdırlamamızdın taqırıbı Orkhon Enisey jazba eskertkişlerinin künü dep ataladı. Osıqın baylanısı stüdyamızda bir top konaqtar otur. Solar men jaŋa tanıstırıp ötüyün. Menin oŋ jağımda Filolog qalım Kinayat Şayahmetov. Kinayat ağamızdın qasında Ayman Aqtanova. O kişi de filolog qalım. Menin sol jağımda Muhit Tökenulu filolog qalım. Muhittin janında oturgan Maygul Malgajdar. Qalamızda Abay atındagı kitapkananın kitapkanaşısı. Endi bizdin özü sözümüzde turaqtanıp qalgan bir söz bu. Bizdin tarihimiz tasqa jazılgan degen söz. Энди осыған байланысты ол тек Орхон Енисей емес, Талаш жазулары да түгелдей біздің тарихымызға тікелей байланысты. Анау Олжас Сүлейменовтің Азия деген кітабында 25-ші қараша осы біздің ата-бабаларымыздың жазуының күні деп айтқан оны ана Вильгельм Томсенге байланысты айтқан болу керек. 1893 жылы Soğusu jağağı aşkan eken. Endi osıqan baylanıstı aldı men Kinayat ağa. Osı bizdin köp oqqa deyin aşığın aytkanda osı Orkhon Enisey jazuların onun jağağı kur əlpbesin bulay tanıtı bulması onun mäni men mağızın oqtkan emes, jaqındatkan emes. Sayasat solay boldı. Bugün sol тәуелсіздік алғаннан кейін оны басқаша танып жатқан жағдайымыз бар. Осыған байланысты өзіңіздің ойларыңызды ортаға сала кетсеңіз. Жөн айтасыз, енді бұл тарихи үлкен ескерткіш. Адамзат тарихындағы мынау деген ескерткіштердің ешқайсысына кем емес. Бірақ дәл айтып отырсыз, кеңестік дәуірде бұл сол дүниежүзілік жетістіктердің айналымындағы тізімнен мақұрым сырт қалды. Айтпайтын, жазбайтын, атамайтын. Bir şoğurganı öz şoğuldangan mamandar ganı biletin. Bulaya köpçülük jurtqa onça mälim emes. Eskerçiler toğı bolatın. Barlıq eskerçilerin basın qosqanda Orkhon Enisey bolsun, Talas bolsun, Moyinshor bolsun, ya qay jerdegisi bolsun, bir jüyedegi eskerçilerin bir jazuwdyň ülgüsi. Bul endi örkeniyet tarihinde sirek qubuls. Sivilizasiya degende jazuw menen ölçüydi adamdar. Sol arqalı sol jazuw iyesiniň etnisiniň ösköndüginiň derecesinin dengeyinin kayı şamada ekendigin bilet. Yani köne türküler dəvrlögen təvraq. Keremet ulu jetistikleri jetken ökünşke qaray endi sol eskerçilerde jazılgan sonun barlıq sırı. Ökünşke qaray kayğılı, kasiretti jağdayda bär dəvrünü keşip ayaqtalıp qalgan. Endi bul jazuwun tarihi sol 2 qasır şamasından artıq tabılgandan ber qaray зерттеліп келеді. Мамандар әлеміне филолог тіл зерттеушілердің аясындағы кейбір жағдайларда бұны ерекше шүйіліп зерттеп танытқысы келген адамдар аз болмаған. Шынайы ғалым адамдар, ғылымға шын берілген адамдар болған. Соның басында енді ашылу тарихына бір ауыз сөз айтуға болады. Бір қызық жағдай. Орыс-швед соғысы кезінде Пушкин жырлап дастан жазған Полтава деп. Полтава соғысы кезінде. Ол кісі поэзия шырқатып жазған ғой Полтаваны. Сол кезде орыстар шведтерді жеңгеннен кейін тұтқынға алынғандардың ішінде көп болған енді. Соның ішінде офицер шенділер өте көп болған. Оқыған. Солардың барлығын кісен деп Сібірге айдап жіберген. Соның ішінде Таберт фон Страленберг деген адам болған офицер. Фон деген анау артикл ортадағы. Оның ақ сүйектігін білдіреді. Аяқ қолы кісенделіп жүріп, сонда Сібірде жүріп, ана кенді шығарып жүріп, сол біздің мына ескерткішке кездесіп. Соны ол, соның кейін зерттей бастайды. Сауаты бар, өте ол біздің әлгі анау мына офицер емес. Соның кейін айдаудан сүргіннен қайтқаннан кейін еліне барып әлгінің барлығын жазады, шығарады. Оның ойы ананы басында көргенде қуанып қалғаны шведтердің, финдердің мұндан да жазуға дәмесі бар. Олардың ата-бабасын жазуы деп оқыды. Себебі мына жақта өзіміздің ата-бабамыз өмір сүрген деп ойлайды. Ондай дерек оларда бар тарих. Соған осы біздің заманға дейін оны талай айналып келді. Біздің мына
тәуелсіздік алған жылдары Қазақстанға олар арқасында рюкзагын артып талай үлкен тұлғалы жігіттер осында жортып жүрді. Зерттеп Жезқазғанға дейін барды. Жезқазғанда біздің ұлы ғалымымыз Қаныш Сәтбаевтың еңбегінің барлығы сонда ғой. Басталғаны да жалғасын барлығы. Оғыз 50 жасқа толғанда Мұхтар Әуезов мақала жазған. Қазақ халқының зор ғалымы деп тақырыпты. Ұлы ғалымы деп айтқызбайды ғой. Зор ғалым деген, көрдің бе? Орысшасында выдающийся ученый казахского народа. А великий ученый деп айтқызбайды. Сонда айтады, Қаныштың кереметтігі сол, қайдағы бәленбай атам заманғы жылмен есептеуге болмайтын ғасырлар үңгіріндегі бір деңгейлі. Пеш қорытқан, олар біздің батырымыз метал қорытқандығын бәрін тауып отыр. Кімдікі десе, чуд деген халықтың. Ол чуд қай ата бабасы күні деп сөйлейді. Сол чуд, ана чуд көлі бар ғой жақта. Енді ойлаңыз, ол ана Скандинавияға жақын жатыр. Финдер мен шведтер, Скандинавтың барлығы оларға осы чуд жағынан келгенде мына жақтағы біздің чуд ата бабамыз біздің осында металда қорытқан өздерінің мекендеген бар мұра жағдайларының бәрі қалдық осында жатыр ғой деп. Сөйтіп ана Стралингберг түркологияда сенсациялық жаңалық ашқан. Онан кейін талай экспедициялар болды. Оның әлгі оқылған тарихын жаңа өзіңіз айтып отырсыз. Радлов академик. Экспедиция ұйымдастырып, оның ерлігі енді теңдессіз. Атласын бәрін жасаған. Бірде бір әріпінің мұрты шекілмейтін қып, соны патшалық академияның қаржыландыруына қолын жеткізіп, өте мықтады. Өзінеміз Радлов, білесіз. 30 шақты түркі тілдерінің барлығын жаттыққа білген, 10 тон түркі тілдерінің сөздігін шығарып, соның ішінде әрбір сөзді жаңағы 30 тілде береді. Неміс тілінде, орыс тілінде, соның кейін жаңағы түркілердің 25-30 тілінде береді. Міне сол Радлов барлығын сақтап қалған, сурет көрсетті. Моңғолияға дейін барған, барлығына Қарақорымды, анау Тони Күлтегінің басына бәрін барған. Атлас. Содан кейін жалғасы бұлардың үзілген жоқ. Әр жақтан ғылымның нағыз берілген адамдар табылады ғой. Соған үңілген. Кеңес дәуірінде беріле зерттеген адамның біреуі профессор Малов, Сергей Ефимович деген. Үш том етіп, ол да мына түрнұсқаның барлығын қалың томдарда шығарған. Бірде бір әлгіндей әрпін бұзбастан суретпен түсіп. Онан кейін Қырғызстанда Батманов деген, Игорь Алексеевич деген адам болды. Ол мына Тува аймағындағы, Сібірдің мына қалған жұртында ескерістің барлығын шығарды. Енді мына біздің өзімізде Айдаров деген адам болды. Марқұм. Ол кісі экспедиция шықпағанмен дайын ана текстерді ұзақ жалғыз өзі зерттеді. Қазақстанда ондай маман болды. Оның кейін Алтай Сәрсенұлы Аманжол. Санаулыған осындай адамдар болмаса, енді қазіргі жағдайда сол нағыз өзінің тікелей маманы деп айтарлық адам қалған жоқ. Мырзатай Азамыш. Ол кісілер енді мен бәлендей алмаймын. Мырзатайға байланысты айтатын жер мынау. Қаржаубай, Сартқожаұлы. Міне бірден бір жалғыз өзі қалған адам осы. Ол ана Мырзатай ағамыз сол кісіге былай тел автор болып жанасып жүр ғой. Жағдайын жасап, сонымен ғана. Сосын ана Ия Сергеевна Стеблева деген мәскеулік ғалым. Орысша түркілердің поэзиясы 5-6 ғасырдағы деп кітап шығарған бірінші. Содан кейін қозғалыс басты. Бейсенбай Кенжебаевты да айтамыз біз неше түрлі. Ол кісі өзбек пен татардан кейін барып қимылдап мына Қазақстанда бастады. Сосын жаңағы Стеблеваның еңбегінен кейін. Көрдіңіз бе? Түркілердің поэзиясы деп. Сол себепті бұларда үлкен проблемалар енді туып отыр. Шынайы тікелей өзінің түбегейлі маманы жоқ. Сол жаңағы Қаржаубайдың. Қаржаубай енді өзінің зертханасын ашып отыр. Еуразия университетінде. Мен шәкірттері мүмкін дайындар. Ол толық дерлік атласты осы 3-4 жыл бұрын сол шығарды. Қаржаубай. Қаржаубай. Жақсы, рахмет. Осы орайда қоса кетуге мүмкін бе? Тілшілетінде. Бұл жерде мен айтайын деген, мен біз көбінесе біздің білгеніміз, жаңа біздің Қинат ағамыз өте дұрыс айтып кетті. Менің қосайын дегенім, мынау Моңғол елдерінде, жаңа өзіңіз айтқандай, Моңғол елдерінде әрбір жыл сайын осы ескерткіштерге арнайы жиын аталып өтіледі екен. Ғалымдар бас қосады екен. Жаңа Ислам Қабышұлы деген ағамыздың айтуына қарағанда, Моңғол жаңа ғалымдары арнайы атлас жасаған екен. Жаңа біздің Шайхметұлы ағамыз айтып кетті.
соғысын сөзін орайып жатқаным ғой. Олар ескерткішті жаңа қазір қадірлеуі бізден етерек басталса ма деп ойлаймын. Етерек басталса керек Моңғол елдерінде. Сосын екінші таға айтайын деген Ғұбайдолла Айдаров ағамыз жөнінде. Бұл кісінің жалпы еңбегі бір 10-нан астам екен. Үлкен көлемді ғылыми еңбектер жазған екен жаңа Орхон Енесей ескерткіштері жөнінде. Енді бұл кісінің еңбектерін біз студенттерге шамамыз келгенше түсіндіруге тырысамыз, қарап отырсақ, біршама мәселелер қамтылған секілді. Жаңағы тастардың, жаңағы ескерткіштердің, жаңағы жазулар жөнінде айта келетті, бұл кісі жаңағы жазулардың мән-мағынасына тоқталады. Оның ішінде бұл кісі жаңағы тұрмыстық заттардың атаулары дейді, түркі тілдеріне ортақ. Одан кейін жаңағы жаугершілік кезде қолданылған сөздер, терминдер жөнінде айтып кетеді. Сонан кейін тағы да бір нәрсе айта кететін жағдай, ең басты мәселе бұл жаңағы жастарды отанын, елін қорғауға арналған мәселе осы тұрғыда. Осы тұрғыда айта келетті жаңа күлтегіннің ескерткіштеріндегі жаңа жерді қорғауға байланысты, отанды сүюге байланысты сөздерді келтіріп кетеді. Енді Ғұбайдолла Айдаров өзінің 30 жылдан артық өмірін жұмсаған екен зерттеуге. Сонан кейін бірден бір сақталып қалған жаңа еңбек Ғұбайдолла Айдаровтың ескерткіштері жазған еңбектерінен басқа бізде жаңа Мархабат Томановтың еңбектерінде, бұл енді грамматикалық жағын айтады. Енді осы екі ғалымның бірігіп жазған еңбектерінде жаңа қазақ тілінің жаңа ішіндегі лексикологиясы, морфологиясы, жаңа тіпті сөйлемдердің құрылысы бәрі қамтылады. Демек осы түйіндеп айтатын болсақ, жаңа бұл ескерткіштер бір жазылған бір үлкен тарихи кітап бізде, жаңа үлкен атамыздан қалған. Бұл бір деңіз. Енді екіншіден бұл бізге берілген өсиеті, ата-бабаларымыздың өсиеті. Бұл екі деңіз. Енді үшіншіден бұл жаңағы жастарға берген тәлім тәрбиесі ма деп ойлаймын мен жалпы өзім. Енді біз қарап отырсақ, ол қызықтыратын мәселе ашылмай жатқан, шешілмей жатқан мәселелер өте көп. Сонан кейін енді тағы да бір өкінішке бір орай бір өкінішті жағдай жаңа тастардың сақталмай қалуы. Біріншіден жаңа үлкен күлтегін тасы жай түсіп жаңа құрып кетті, жойылып кетті деген мағлұматтар бар үстіне жай түсіп. Енді тағы да бір ерекше нәрсе жаңа чор туралы айтып кеттіңіз, мойын чор, күлі чор деп аталады ғой, жаңа ескерткіштерге жалғасы түсіп кетті. Бұл да аса көп сақталып қоймапты. Енді сонан кейін бізде маман ретінде оқытқан, мен өзім білетін кісілерім, бұл жаңа Жұмағали Шәкенов осы ескерткіштер жөнінде оқытты, тіл жөнінде. Екінші оқытқан кісі міне алдымызда отыр, Қинаш Шайхметұлы. Біз осы екі ғалым ақсақалдардан естіп білдік шамамыз келгенше, бірақ та әлде түбегейлі зерттеуді қажет ететін сияқты. Сонан кейін біз қуанып отырмыз, сіз шақырғанда біз қуанып келдік. Бұл әлі жалғасын таба берсе тіпті нұр үстіне нұр болар еді, менің айтайын дегенім осы. Ал енді ана студенттердің арасында осыған қызығушылық, ұмтылушылық бар, бар, көп. Қызығушылық көп. Әсіресе біріншіден студент қызықтыратын нәрсе, енді ол алғашқы кеп бірінші курстың студенттері жаңа жазудың ерекше таңбасына. Сосын екінші бір қызықтыратын нәрсе оларды жаңағы тарихы. Тарих. Үшінші қызықтыратын нәрсе жаңағы тастардың жаңағы көзімен көргендіктері, енді тас сол қалпын бейнесін көргендігі. Осы үш мәселе төңірегінде қызықтырады. Сонан кейін осы үш мәселені алға тарта отырып, біз жастарға жақсы отан сүюге деген бір жақсы тәлім тәрбие алуға біз үгіт жүргізе аламыз ба деген сияқты, айта аламыз ба деген сияқты, немесе біздің ата-бабамыздың қандай болғандығы, бізде жаңағы Қинаш Шайхметұлы айтып кетті, бізде жаңағы отан сүйгіштік, сонымен қатар жаңағы біздің ата-бабамыздың мықты білімді болғандығы. Тағы бір қызық жағдай айтайын дегенім, бұнда грамматикалық қате жоқ екен. Мүлдем қате жоқ. Грамматикалық қате жоқ. Жаңа тастар жазуларында. Бәрі сауатты жазылған. Осыған тағы да осыны дәлел ретінде айтуымызға болады, біздің ата-бабаларымыздың жаңа сауатты жазуды меңгергендігі жөнінде. Енді біз қазір жазудың төрт түрін, бізде әліпби төрт рет өзгерді деп алып жүрміз ғой. Бірінші жаңағы біз айтамыз төте жазу, бізде Ахмет Байтұрсыновтың, сосын жаңа Жұбановты айтып жүрміз, сосын жаңағы Қинаш Шайхметұлы айтып кетті, Сәрсен Аманжоловты айтып жүрміз. Осы жерде тағы да қалып қояды, бізде жаңағы мынау түркі тілдері, бізде осы ескерткіштер тілі, олардағы жазу бізде қалып қойып жүр. Осы мәселені көтерсек жақсы болар еді. Рахмет. Осы жаңа Қинаш ағамыз айтты, мысалы орыстар бұны поэзия ретінде қарады деп, көркем шығарма ретінде. Енді бұл Қинаш Шайхметұлы біздің ұстазымыз, осы кісілерден тәлім тәрбие алып, жаңағы ол кісінің сөзіне өзімізге бір дәріс алып отырған сияқты отырмыз осы жерде. Шынында да Стебелева алғаш рет поэзия тюрков деген кезде бұның буын санын, бунақ санын есептеп көрген. Енді біздің мықты ақындарымыз Қадыр Мырзалиев бұны аударманы жаңағы өлең түрінде ұйқаспен берген.
отырсаңыз. Сонда қарап отырсаңыз, ана оқыған кезде, ана ұйқастары біздің қазіргі жыр үлгісіндегі 7 буынды үлгідегі 7-8 буынды өлең үлгісіне келеді. Жаңағы солайынан ұйқасын аударып шығарып отыр. Енді біз бұл лирикалық шығарма, соның ішіндегі лирикалық қаһарман дейміз е, сол кім деген кезде ол батыр. Ол жаңағы біздің эпостық жырларымызбен үндесіп жатыр. Ол біздің жаңағы батырлар жырындағы жаңағы атын мініп шығуы, атын баптауы, атына деген көңіл бөлуі, атының ердің жолдасы болуы сияқты. Бұл жерде жаңағы шабуылға шыққан батырдың бір неше атты ауыстыруын айтады. Және аттардың суреттеп айтады олар. Түрі түсін айтады. Біз қазір мысалы аттың түр түстерін зерттеу жүргізілген ғалымдар бар, зерттеулер бар. Бірақ осы күлтегін Архон Енисей жазбаларындағы ескерткіштер тіліндегі аттардың түстерін назарға алмай кетеміз. Міне, енді осы арада тағы бір айта кететін нәрсе, Тұрсынжан Шапай өзінің еңбегінде, зерттеу еңбегінде осы алғаш рет осы жазбалар тілінде жазылған лирикалық мен пайда болды дейді. Бұрынғы шығармаларда біз деп айтылатын дүниенің барлығы, жаңағы өлеңдерде, халық ауыз әдебиетінде бәрі көбінесе мен деген айтылмайды дейді. Ал мына түркі жазба ескерткішінде ең алғаш рет мен де айтылды дейді. Сонда жаңағы лирикалық меннің қалыптасуы осы жаңағы теориялық тұрғыдан осындай жаңағы қорытындыға келіп отырмыз. Енді қарап отырсақ, шынында да ана мен өзім, інім, немесе менің әкем, қаған деп деген кезде жаңағы жеке бас тұлғаның өзін өзі тануы, және халықтың, түркі халқының өз өзін тануы, және бұл жырдың ерекшелігі бұл тәуелсіздікке үндеу. Бастыны идірттім, тізеліні бүктірттім, енді сен тәуелді боқ қалманы табғаштарға. Көші отырған елге тәуелді идеясы қандай? Идеясы ұлттық рухтағы, мықты түркілік рухтағы идея, жалпы түркі жұртының біріктіру идеясы бар. Және бірлікке шақыру халықты сол жерде. Тек қана жаңағы ескерткіш, тарих деп айтып жатамыз ғой. Ол жағынан емес, біз енді осы әдеби жағынан осыны насихаттауымыз кішкене жетіспей жатыр. Әдебиет зерттеушілері жаңағы тілдік жағынан айтылып, жаңағы орыс ғалымдары баяғыдан айтылып, Радловтан бастап, Аномалов, басқа көптеген ғалымдар айтса, әдебиеттен бізде әлі зерттеулеріміз аз. Рас, бірақ зерттеулер жазып жатқан зерттеушілер болды, бірақ дегенмен олардың еңбектері шықпайды, бізде жаңа аймақтық болып қалып қояды ғой. Бір зерттеу шығады да, субъекті сол зерттелген аймағында қалады, ол таратылмайды. Біздің қазіргі өкінішті жағдайымыз осы. Ал енді студенттерге келетін болсақ, тіл жағынан тіл кафедрасы бұл жұмыста жаңағы тілдің тарихы, тарихи грамматика сабақтарында берсе, біз ежелгі дәуір әдебиетінен өтеміз. Және программамыздың аясында жаңағы береміз. Оны қызығатын балалар бар. Оның ішінде бірен сарандар шығады. Ғылыми жұмыс қып береміз. Баяндама қып, содан арғы шыға алмай жатырмыз өкінішке орай. Енді менде мынандай сұрақ. Мысалы, күлтегін ескерткіші 731 жылы жазылды дейміз. Осы туралы үлкен 2001 жылы үлкен ғылыми практикалық конференция болды. Әлемнен түгел қатысқан. Сонда мысалы Олжас айтады. 731 жылы біздің ата-бабаларымыз күлтегін ескерткішін жазған кезде орысты былай ғой дейді. Не ағылшында, не французда, не немісті. Әліпті таяқ деп білмейтін. Бір-бірін тас балтамен төпелеп ұрып жатқан жабайылар еді дейді. Ал енді бүгінгі күні мәңгілік ел деген ұлттық идеямыз. Міне, осы күлтегін ескерткішінде, тоныкөк ескерткішінде. Сонда біздің ата-бабаларымыз сол кезде мәңгілік ел деген идеяға сенген. Осыған байланысты бүгінгі күні міне ұлттық идеямыз енді идеологияға айналу керек. Семейде осыны насихаттап жүрген Абай атындағы кітапхана бар. Қалалық мәдениет бөлімі сарайы бар. Сол мәдениет облыстық Абай атындағы кітапханадан келіп отырған Майгүлге осы туралы немене жұмыстар атқарылып жатыр деген төңірек. Осы төңіректе міне бүгінгі хабардың тақырыбы төңірегінде бізде былтырдан бері 2013 жылдан бері кішкене қозғалыс енді жұмыстар жүргізіліп жатыр. Былтырғы жылы біздер осы қаладағы тарихшылардың, философтармен, жаңағы филология ғылымының докторларымен бірігіп үлкен дөңгелек үстел өткізген болатынбыз. Осы Орхон Енисей жазба ескерткіштер күніне арналған. Сол дөңгелек үстелдің аясында біз өздеріңіз жаңа айтып отырсыздар, күлтегін ескерткіші алғаш Қазақстанға келген жылы
Bizim prezidentimizin Kile Radyo kişeyin tüsürgün direkt film var. Ulu Ruhtın Ulu Dalağa Oralığı degen. Sol filmden, film 17 minuttan tırat, sonundan özünde görsükken bulatımızı bulatır. Sol da, sol direkt filmde, жаңағы ағамыз айтып кетті ғой, Қысмел ағамыз. Олжас Сүлейменов мынандай жаңағы жыл күлтегін ескерткіші жырынан мынандай үзінділер оқиды. Түн ұйықтамадым дейді. Түн күндіз отырмадым. Қара терімді төктім, қызыл қанымды жүгірттім түркі халқы үшін дейді. Осы сол фильмді көріп отырып, осы сөздерден кейін өзіңнің қазақ екеніңді, сенің тарихыңның анау 8-ші ғасыр жаңағы айтып отырған 731-ші ғасырға келгенде өзіңді бір мақтаныш сезімі оралып, сондай бір сол фильмді бәрі жұртшылық көрсе екен, сол фильмді бүкіл бұл сол бұқаралық ақпараттық құралдар арқылы таратсақ екен, жаңағы сіздер студенттерге айтсаңыздар екен деп қалаймыз. Сол фильмнің жобасы, сол фильмді көріп, ары қарай біз Абай атындағы кітапхана үлкен сол Орхон Енесей жазып ескерткіштер деген үлкен жоба жасадық. Сол жобаны бізге өзімізге қарасты кітапханаларға, жаңағы Абай ауданы, Қайнар, Мұқыр және тағы да басқа ауылдық кітапханаларға таратып беріп, солар ары қарай жұмыс істеп жатыр. Өздерінде осының біздің тарихымызды ары қарай таратып, қайдан келгеніміз, қайдан шыққанымызды, біздің тарихымыздың қай жерде жатқанын бәрін соны таратып жатырмыз. Одан кейін осы 27 қараша күні сағат 4-те біз үлкен осы тақырыпқа байланысты мерекелік шара ұйымдастырылға жатырмыз. Ол мысалы біздің кітапханамыз бар, қалалық мәдениет басқармасы бар, қалалық мәдениет үйі бар, одан кейін филармония бар, бәріміз осы мекемелер бәрі бірігіп үлкен мерекелік шара ұйымдастырылға жатырмыз. Біздегі жұмыс жүргізіліп жатқан жұмыстар осылай енді. Рахмет. Енді әрине осы Орхон Енесей жазулары деген халықтың арасында бұл оны әрбір деңгейі мына мәңгілік елдің бастауында тұрған дүние ғой, мәңгілік ел идеясының бастауында. Бұл менің ойымша әгі кітапхананың ғана веденесіне жатпай, бүкіл ана мемлекетіміздің ішкі саясат керек болатын біз қолына алатын. Бұл ар жағы осымен басталса, Алтын Орда мемлекеттігіміз келесі жылы тойлау қалып жатырмыз ғой. Ұлытаудың төрінде отырып айтқан сөзі президенттің ғұн. Ұлы түрік қағанаты, Алтын Орда, Ақ Орда. Сонан кейін жаңағы біздің халықтың атымен аталатын дүниеде бұл бастауында тұратын нәрсе деп ойлаймын. Енді осыған байланысты жастар арасындағы жұмыс қинаят аға. Енді Шан теңіз білім, оны жаңа жастарға жеткізу деген бүгін біздегі диплом үшін оқитынымыз бір бар, ең бір қиын жеріміз диплом үшін тағысын тағылар. Ал енді осының ішінде жастарды ұлтқа деген. Дұрыс айтасыз, жаңағы біз ана орыс болғанына орыстың жасөспірімдері керемет дүрілдеп мақтанады, Қытай болғанына Қытай мақтанады. Біздің жаңағы мақтанышымыздың рухы жатыр ғой осы. Сол үшін жаңа мәңгілік ел идеясының бастауы деген сөзді дұрыс айтып отырсыз. Соны білдіру үшін де анау күлтегін ескерткішінің көшірмесін елбасы дәлме дәл жапондықтарға жасатып 2001 жылы Еуразия университетінің ауласына қойғызды. Өзі ашты. Мен ол тойда болдым, жаңағы конференциясында бәрінде болдым. Соның ішінде мұның мәнісі сол жазудың төркіні, оның бәрін растайды, ешкім бекерлей алмайды. Бізде ең көне жазу деп өзіміздің ТМД көлемінде алғанда жер жүзілік емес, оның ар жағында басқаларда әрге кететін жазулар бар. Біздің жазуды содан шыққан деп айтатындар бар. Мысалы еврейлердің арамей жазуы, финикиялықтардың жазуы деген сияқты, солардан алған өңдеген деген сияқты әңгімелер көп. Енді біреулер Ахмет Байтұрсыновтан бастап, басқалар Құдайберген жоқ, қазақтың өз тұрмысындағы анау көсеуден бастап анау мынау ыдыстарының бейнесімен сонымен әріп жасаған деп, оның да растығы бар. Сондықтан бұл жазу армяндар мен грузиндердің ең көне жазу деп ТМД көлемінде айтып отырғаным сол екеуі ғой. Олардан екі ғасыр бұрын жасалған. Олардан екі ғасыр. Оларда тек қана жазуда Месроп Маштопс деген армянның полиграфиялық кітап басуды бастаған адамы тарихқа қалдырды, бәрін сосын кітапқа айналдырды. Матена Даран деген тау астындағы үңгір архивтерінде олардың біздің тарих сонда жатыр.
сақталған. Бізді тек жазба жағдай өзіміз ие болған. Ал ие болатын жағдайда ана Монғолиян даласында жатқан бұл ескерткішті монғолдар өзінікі болмағаннан кейін әрең қарамайды. Жаңағы ескерткіштің бұзылу жағдайын айтыңыздар ғой. Оның мәнісі тек найзағай емес. Біріншіден аналар жаңағыдай менсінбей қарамады. Өлдірді. Дәл соған ұқсас. Тағылық, варварлық қылықты. Бағасын білмеген. Олжа Сүлейменов айтады. Монғолияға барып, сол күлтегін ескерткішін құшақтап тұрып жыладым дейді. Кеңес әскерлері атқа алды. Кеңес әскерлері гарнизон сонда бізден олар мешен қып сол атқылаған. Жазуды білдірген. Клешторн деген Петербургтік ғалым осын зерттеген. Үлкен, бірінші үлкен монография жазған адам сол. Ол айтады, ол бұзылғандықтан басқа ол жазуға маман болмаса жазу дұрыс оқ. Әлі күнге дейін даулы нәрсе. Бәрі дұрыс орында тұр деп айтуға болмайды. Таңертең күн шыға қарасаң бір түрлі, түсте қарасаң бір түрлі, кешке қарасаң бір түрлі. Ана жазулар өзгеріп тұрады. Сондықтан ол үшін өте өмірін арнаған маман болу. Мына кімнің Қаржаубайдың артықшылығы 6 жасынан бастап сол тасты құшақты өскен. Бұл бұндай маман жоқ. Қаржаубай сияқты. Сартқожалы. Мен сонда ол да айтады. Әрбір әрепті мың мәрте мен кеміріп анандай жасадым. Өзгереді. Бір қарып бар, мына сұлбасы солай екен. Немесе кейбіреулер үстінен бояйды, онымен де бүлдіреді. Бояуға болмайды. Тисігі болмайды. Мен соның бәрін ескерткіш алып келіп, сонда жаңағы Майгүл айтып отырған әңгімен олжа сөйледі конференцияда. Сонда жаңағыдай сөзді ол бұрын да айтқан. Советский түркология журналында Бакудан шығады. Соның бәрін жазып, мен Монғолияның коммунистік партиясы орталық комитетіне бардым дейді. Осыны бізге беріңіздер, біз алып кетейік. Шығара алмадым дейді. Қайтып кеп Мәскеуде өзіміздің Компартияның орталық комитеті Мәскеуде онда кірдім, мәселе шығарылмады. Соның бәрі шықпаған нәрсені елбасымыздың нұсқауымен мына Иманғали Тасмағамбетов оным шығарды ғой деп елдің бәрі риза болды ғой. Иманғалидің еңбегі. Тасмағамбетов. Қайраткер. Қайраткерлік еңбегі. Сонан келді рас, рух келді. Той. Анау жақтан мың жылғы рух тірілді деген сөз. Ол береке берді. Басқа елде емес, бізге келіп отыр. Қазаққа келіп отыр. Сондықтан мәңгілік ел деген арасында басқа түркілер емес жаңа қазақ. Иә, иә. Арасында неге үзіліп қалды деген әңгіме болады. Мәңгілік ел болғаннан арасында 8-ші ғасырдан кейін арасы үзіліп қалды. Ол исламдан оғып айласты. Мұсылмандыққа көштік. Оның кейін ананың барлығы жаңағыдай дінсіздік жағдайында, тағылық жағдайында тәңірсіздіктің бәрін бытшытын шығарды. Оны тақтап тұрып барлығын қиратқан. Мына оңтүстік жақта неге жоқ? Мұсылман исламдық жеткен жерде жоқ. Мына жақта сақталып қалған. Бұл жаққа жеткен жоқ ислам. Сондай мәселе. Сонан кейін жазу өзгерді. Араб жазуына түстік. Онан мына жазу деген сияқты. Әңгіме. Сонда әйтеуір тарихи объективті себептермен алғанда мәңгілік елдің бастауында осы Орхон Енисей жазба ескерткіштерінің тұрғандығы ол айдан анық нәрсе. Сабақтастық бар. Аударманы әртүрлі құбылта беруге болады, бірақ поэтикалық аударма жасау еркіндікке кетеді. Жаңағы түпнұсқаны дұрыс оқыса, сосын соны дұрыс аударса, соның кейін ана басқа түрік тілдері онда да тартпақтаушылық бар, өздеріне жақындатушылық. Әркім өзі меншіктегісі келеді. Біз оны баяғыда айтқанбыз. Бұл ешкімнің меншігі емес. Бүкіл жаңағы 30-ға тарта түркі тілдерінің ортақ ескерткіші. Онан кейін бәрі дараланды, сонан кейін бәрі табатын да ананы тап. Бастауында не тұр? Саған мынандай мөлшер келсе, мынаған мынандай мөлшер. Қазаққа ең аз мөлшер келеді. Хақастарға, якуттарға ең көп мөлшер келеді, түркмендерге де көп келеді. Ол нені көрсетеді? Мен студенттерге осыны ұғындырамын. Ол біздің қазақ тілінің өте жылдам үрдіс дамығандығын көрсетеді. Ана заманда тұрып қалмай консервацияда. Олар тұр орнында. Сосын анамен ұқсас әлі тұр, тымағын киіп отыр, тымағын киіп отыр. Біз тымақты баяғы тастап кеттік. Міне, озып кеткен қазақ тілі. Енді шын мағынасында көне түркіге қазақ тілі мүлде жалғаспай қалса, онда айтуға болады, сендердің қақыларың жоқ, түкті жоқ. Мен талай айттым, жаздым, кітабымда бар. Көкте күн жалғыз дейді. Бүкіл галактикада, жерде күн жалғыз. Мен бірінші жазған осыны. Әбдуәли Қайдар сонан алып, менің кейін оны қайталап тұр. Ол және күн демейді, хун дейді. Қайдағы хун.
Gunda yemiz, gunda kendin özdürsünüz. Bizden olca tarihçilerin aytıyor, Kazakçı berik, kunlu, gunlu degende, Kazakçılığımız degen dalbasız. Gun, jana bol, gun da kaydı tur. Mine, okta kuncalıqız, yerde kuncalıqız degen tur. Batıs Kazakstan'ın Kazakları jaksı biled. Juvam alda kalem, sonu bilgendikten jazıp otur. Bilmeyimin olsun da göp, kaydan, kimden tuğdum, belki kaysak, belki bir günnen tuğdum deyin. Kunnan tuğdum, günnen tuğdum. Gündan tutun deyip oturan çok. Gündan tutun. Rahmet. Kürmetli körermendir. 25-ci Karaşa Orkun Enisi Jazbe Eskerkişlerinin künü degen merekemen sizlerden barşalarınızda şünjürekten kutuktaymız. Keresi efirde kezdeskençe sağ salamat bolıñızdar.